Ал Астанада Наурыз мерекесіне орай 200-ден астам іс-шара ұйымдастырылды. Мейрам бас қаланың 30-ға жуық жерінде бір мезетте тойланып жатыр. Қазақ елі Бәйтерек монументі, орталық алаң, Елорда саябағы мен Экспо аумағында эстрада жұлдыздары өнер көрсетеді. Астана қаласындағы мерекелік іс-шаралардың ең бастысы осы Экспо қалашығында орналасқан. Мұнда Ақшаңқай киіз үйлер тігіліп, алтыбақан орнатылған. Ал көпшіліктің назарына ұлттық тағамдар фестивалі, қолөнер бұйымдарының көрмесі, асық ату, арқан тарту секілді төл ойындарымыз ұсынылды. Қолөнер шеберлері болса, тек этно стилде жасалған дүниелерін алып келген. Міне жерде біздің астық ұлттық ойынымыздың бір түрі болып келеді. Бұл жерде бүкшік, алшы, тая болып келеді. Міне жерде барлығы алып салынады, барлығы қалай қойсаңыз, бүк қоясыз, шық қоясыз. Мақсатымыз мынау смартфон дейміз қазір, содан жастарды арылу негізгі мақсатымыз. Осы ұлттық ойындарға баулу. Астанадағы Наурыз мерекесінің тағы бір ерекшелігі Экспо қалашығының жанында Қазақстандағы ең үлкен киіз үйдің макеті қойылған. Диаметрі 40, биіктігі 10 метр болатын алып қазақ үйге бір мезетте жүздеген адам сияды. Яғни осынша адам бірге бір шаңырақ астында тұрады. Представлена арт-галерея работ. Мұнда қазақстандық суретшілердің туындыларынан арт-галерея қойылған. Олардың барлығы да Наурыз, қазақтың ұлттық киімдері, салт-дәстүрлер тақырыбына арналған. Бұл кімді болсын таңғалдырмай қоймайды. Елордадағы Наурыз мерекесі тек осы Экспо қалашығында емес, қаланың барлық аудандарында атап өтіледі. Онда да халық үшін мерекелік концерттер, ұлттық спорт ойындары мен ең бастысы Наурыз көже ұйымдастырылады. Ал Наурыз мерекесі қатарынан 3 күн тойланады. Дамир Берікұлы, Азамат Сәметов, Тайыр Мерекенов, хабар.